Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум. Бүгінгі тақырып кеңесу жайында болады, және кеңесудің маңыздылығы жайында болады. Жақында Таалимул Мутааллим деген кітапта осындай бір сөздерді оқыдым. Адам үш түрлі болады дейді. Толыққанды адам, жартылай адам, және үшінші адам, ол еш нәрсе емес деген. Толыққанды адам деген ол ақылды адам, және соған қарамастан басқалармен кеңесетін адам. Жартылай адам деген ол ақылды адам, бірақ басқалармен кеңеспейді, кеңессе де олардың сөздерін қабылдамайды. Үшінші адам еш нәрсе емес дегені, ол өзі ақылды емес, және соған қарамастан басқалармен де ақылдаспайды. Осы үш түрлі адам. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өміріне қарайтын болсақ, Алла тағала пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалам сахабалармен кеңесуді әмір еткен. Және пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің қажеттіліктерінде сахабалармен көп кеңесетін болған. Ол сондай әлемдегі ең ақылды адам бола тұра, ол көп кеңесетін болған. Кеңесу деген нәрсені, өте пайдалы нәрсені өмірімізге алып келу керекпіз, әдет қылып алу керекпіз. Қарапайым аяқ киім алатын болсақ та, бір нәрсе алатын болсақ та, кеңескен жақсы. Себебі даже ақылды адамның өзінде қарапайым мәселеде ойына келмей қалуы мүмкін. Енді кіммен ақылдасу керек деген мәселе болатын болса, сол кітаптың жалғасында айтады, Алладан қорқатын адаммен ақылдасқан жақсы дейді. Өзім бір кездестірген адамның мысалын келтіретін болсам, бір бауырымен таныстым, солмен сөйлескенде әйеліммен ажырасып кеттім дейді. Не себепті деген кезде, анасына кішкене қарсылық сөздер айтып қалған ба, сол себепті бір кісімен кеңескен, ол кісі оған ажырасып кет деп кеңес берген екен. Сөйтіп соның сөзін алып ажырасып кеттім дейді мысалы. Бұл нені білдіреді? Кеңескенде де сондай білімді, сондай тақуа, Алладан қорқатын адамдармен кеңескен дұрыс болады. Себебі неше түрлі дұрыс емес нәрселер айтып жіберуі мүмкін. Бір муфтиден естіген едім. Сол муфтиге адамдар көп сұрақтар қояды. Сол сұрақтарында менің күйеуім осындай істейді, маған осындай ауыр сөздер айтады, бүйтеді, нетеді, не істеймін деген сияқты соған көп сұрақтар түседі. Сонда сол муфтидің бір айтқан өте ақылды сөзі әлі есімде. Ол айтады, сізге ешқандай бір ақылды, дені дұрыс адам ажырасып кет деп ақыл бермейді дейді. Сондықтан сіз өзіңіздің шешіміңіз, өзіңіз асықпай ойланыңыз деген сияқты кеңес айтады да, міне осындай адамдардан кеңескен дұрыс болады. Кеңесу дегенді өзіңіздің балаңызға да сол нәрсені құрттай кезінен насихаттап жүрсеңіз, кеңес алу керек жайында, үлкен адамдардан кеңесу керек жайында балдарыңызға шама келсе басына былай айтқанда құю керек деген сияқты. Кеңесудің пайдасы жайында айтып, және кімнен кеңесу керек екен жайында көп балдарға айту керек. Япониялық па, қытайлық па бір мақал бар. Сен күн сайын оған балық беріп, мейірімділік жасағанша, оған бір қармақ сатып алып берді. Себебі ол қармақ сатып алып бергеннен кейін ол өзі балық аулап жүре алады. Сол сияқты сіз егер де бір қатты ақылды болмасаңыз, бір кеңес айта алмаймын десеңіз, балаңызға қармақ алып бергендей, оған кеңесудің пайдасы, кеңесу керек деген маңызды нәрсені оған қармақ алып бергендей үйретіп жіберсеңіз, ол өскенде адамдармен кеңесіп жүріп, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның осы бір сүннетін өміріне алып келсе, ол бала иншалла бір жақсы үмітке пайда алып келетін ақылды балдардан болады. Сондықтан сіздерге өзімнің кеңесім, және өзіме де сіздерге де кеңесу деген нәрсені өмірімізге алып келейік.